Кеш жарық жаңалықтар қызметі тікелей эфирде өз жұмысын жалғастырады. Жарияшы Дастан Мүрсәлім. Абай облысында 17 жолаушы мінген автобус жолдан шығып кетті. Полиция департаментінің хабарлауынша, көлік жүргізушісі қатты желдің салдарынан рөлге ие бола алмай қалған. Екі адам ауруханаға жеткізілді. Оқиға Мақанша ауылынан 35 шақырым жерде болды. Автобус Қабанбай Батыр ауылынан шығып, Алматыны бетке алған. Елдің бірқатар өңірінде тұрғындарға қолайлы болады деп салынған жылы аялдамалардың жыры бітер емес. Қыс түссе үйсіз күйсіздердің мекеніне айналатын нысандардың көбі жайлы қолданысқа мүлдем келмей қалған. Кейбірінің тіпті терезесі сынып, қала көркін қашырататын күйге жетті. Қыруар қаржыға салынған олардың күтіміне кім жауапты? Әріптесім Дәуренбек Бағдаулет айтып берсін. Бұл Атырау қаласының аялдамалары. 2018 жылы әр қайсы 12 миллион теңгеге 23 данасы салынған. Содан бері барлығы дерлік жөнді жұмыс істемеді. Қыста жылы жазда салқын болады деген нысанның тұрғындар қайырын көрген емес. Керісінше қыста қара суық, жазда қапырық. Қалалық әкімдік бұл аялдамаларды әуелде сенімгерлік басқаруға берген. Бірақ жұмыс көңілден шықпаған соң қайта өз теңгеріміне алыпты. Қазір күтіп баптау жұмыстары үшін қаржы қарастырылып жатыр дейді жауаптылар. Қазіргі уақытта бұл жұмыстармен арнаулы автобаза мекемесі айналысып отыр. Сонымен қатар айта кететін, бұл жылы аялдамаларды күтіп ұстауда қазір қиындықтар туындауда. Антивандализмге жол беру тұрғындар тарапынан сондай нәрселерді күтіп ұстауға қолдау болса деген ұсынысымыз бар. 2022 жылы Қарағанды қаласында 13 жылы аялдама салынған. О бастан нысандарда бейне бақылау, күзетші адам, сондай-ақ жылу тепловизорлары болады делінген. Әр біріне 8 миллион теңгеден сәл астам қаржы жұмсалған. Арада бір жылға жетпес уақыт өтті. Павильондарда қазіргі күйі жайлы тұрғындар былай дейді. Түнде немесе басқа кездері ішіп алған адамдар, немесе үйі жоқ адамдар отырады ғой. Мысалы қазір остановка шынымен де сасып тұр. Осы қысы күндері жұмыстан келетін адамдар бар, немесе оқушылар бар, сабақтан кейін келетін. Және оларды көбінесе ата-анасы алып кете алмайды, мысалы оқушыларды. Сондықтан осы жол аялдамалар өте қатты қажет. Кішкене отопление болса, өйткені андайында жүріп базардан шашып тоңып келеді ғой. Кішкене орындықтарын тамашаласа жақсы. Кейбір кезде болады енді анда кешке жақын бір бомж сияқты ішкен кісілер жатады, соны сол кезде байқаймын, бірақ көп емес енді, кейбір болады бірақ енді. Әкімдік мамандары да мәдениеті төмен жандардың аялдамаларды ластап кететін әрекетінен мезі болған. Себебі аптасына 2 мәрте тазаланып отырса да, әр келген сайын қоқыс тау төбе болып үйіліп жатады дейді. Ал техникалық ақау халыққа келеді деп сендірді. Негізі аялдамалардың барлығында жылу пештері бар, бірақ кейбірі істен шығып, оларды уақытша алып тастадық. Жөндеп болған соң қайтадан орнына қоямыз. Біздің суық климат үшін мұндай аялдамалар керек. Осыған қарамастан кейбір азаматтар ішіндегі мүлікті көпе көрінеу сындырып тастайды. Ұсталған кезде мас күйде болады. Біз оларды полицияға тапсырамыз. Басқа амал жоқ. Қарағандыдағы 10 жылы аялдамаға бюджеттің 162 миллион теңге қаржысы жұмсалған. Енді жауаптылар аялдамалардың ішіне бейне бақылау камераларын орнатып, оны полицияның жедел әрекет ету орталығына жалғап қоюды жоспарлап отыр. Тек тәртіп сақшыларымен бірлескенде ғана мұның ішінде де тәртіп орнайтынына сенімді. Дәуренбек Бағдаулетұлы, Сайран Ақанбаев, Сайлау Игіліков, Зарина Зұлпықар, Қарағанды, 24 кезет. 2024 адамзат тарихындағы ең ыстық жыл болуы мүмкін. Еуропа мен ақш ғалымдары осылай дейді. Олардың айтуынша, жер бетінде ауа температурасы жылдан жылға жоғарылап барады. Былтыр орташа жаһандық температура соңғы 80 жылда болмаған деңгейге жеткен. Биыл бұл рекорд бұзылуы мүмкін екен. Температураны жоғарылауы Эль-Нино құбылысымен байланысты болады. Бұл экваторлық тынық мұхитындағы судың беткі қабатының температурасының ауытқуымен байланысты жылыну дейді мамандар. Бразилия билігі орманды қалпына келтірудің тың тәсілін қолға алды. Яғни өртенген алқаптарға қайта ағаш отырғызу үшін дрондар қолданылып жатыр. Мамандардың айтуынша, ұшу аппараты адамға қарағанда әлдеқайда жылдам. Минутына 180 тұқым себе алады екен. Осылайша бір күнде 50 гектар жерге ағаш отырғызып шығуға болады дейді орманшылар. Қазақстан мен Жапония арасында экспорт көлемі артады. Бұл туралы сауда және интеграция министрі Арман Шаққалиев, Жапониядан келген экономика, сауда және өнеркәсіп вице-министрі
Ресуке Кодзукимен кездесу барысында айтты. Қос тарап сауда экономикалық ынтымақтастықтың өзекті мәселелері мен перспективасын, оның ішінде екі жақты сауданы ұлғайту мүмкіндігін талқылады. Жапония Қазақстандағы ірі инвесторлардың ондығына кіреді. Кейінгі 17 жылда жапондық инвестиция көлемі 7,8 миллиард доллардан асқан, ал өзара тауар айналымы былтыр 2 миллиард долларға жетті. Түркістан облысында 183 мыңнан аса көппалалы отбасы тұрады. Өңірде 60 мыңнан астам ана күміс алқа мен алтын алқа иегері атанды. Соңғы бір жыл ішінде көппалалы аналар саны 38 мыңға артқан. Мамандар демографиялық өсімді халықтың әлеуметтік жағдайының жақсаруымен байланыстырады. Тақырыпты аймақтағы әріптесім толықтырады. Келес ауданының 1 мамыр ауылында тұратын Көштаевтар әулетінде 7 перзенттен 21 бала тарады. 42 жыл бұрын отасқан Ақылбек Ақсақал мен Идой атапа бүгінде немере сүйіп шөберінің қолынан бал жалап отыр. 5 келінде көп балалы ана атанды. Отбасы құндылығын сақтап, бірліктің арқасында береке тапты. Мен өзім негізі көп балалы нені жақсы көретін едім. Аллаға шүкір мен олар бақтым. Барлығы бір үй болды. Міне, арғасында өзім перзенттері балалы болып жатыр, шағалы болып жатыр. Әр перзенттерім, небірелерім дүниеге келген сайын мен қуанамын. Бір бала дүниеге келсе, өзінің несібесіне артық несібесімен келеді. Ұл қыздарына ұлттық құндылықтарды сіңіре білген жандар татулықтың кілті түсіністікте екенін айтады. Сондықтан шаңырақта шаттық орнап, бір-біріне деген мейірімділік артты. Мен сендерге үйретейін де, сендер өздеріңе аяқ киім тоқымағыңдар лайық. Соңғы жылдары Келес ауданында халық саны күрт өсіп, көп балалы атанған аналар саны артып отыр. Әрбір отбасында кемінде 4-5 баладан бар. Мамандар мұны елдегі тұрақтылық пен халықтың әл-ауқатының жақсарғанмен байланыстырады. Келес ауданының халқының санының өсуін біз байқаймыз осы 5 жылдықта. Аудан бойынша біздің көп балалы аналарымыздың саны 13197-ні құрайды. Оның ішінде алтын алқа иегері аналарымыз 1678, күміс алқа иегері 3547-ні құрайды. Айта кетейік, Түркістан облысында демографиялық өсім айтарлықтай жақсарып, соңғы 12 айда көп балалы аналардың қатары 38 мың артты. Алтын алқа және күміс алқа иегерлері Келестен бөлек Жетісай, Сарағаш, Сайрам аудандарында көптеп тіркелген. Нұрсұлтан Мұхамеджан, Самат Нағашбекұлы, 24 кезде Түркістан облысы. Елімізде ұлттық үздіксіз инклюзивті білім беру орталығы құрылады. Бұл туралы оқу ағарту министрі Ғани Бейсенбаев айтты. Алматы қаласына жұмыс сапарымен барған министр ғылыми қоғамдастық мен үкіметтік емес ұйымдардың өкілдерімен кездесті. Тараптар арнайы және инклюзивті білім беру мәселелерін бірге талқылады. Сала мамандарының айтуынша, осы бағытта кадрларды дайындау қолға алынады. Оған қоса жоғары оқу орындарының бағдарламасына инклюзивті білім беру модулін қосу қарастырылады. Ал педагогтар үшін біліктілікті арттырудың жаңа курстары әзірленіп жатыр. Сонымен қатар елімізде инклюзивті білім беруді дамытудың стратегиялық жоспары әзірленеді. Айта кетейік, биыл ерекше білім беруді қажет ететін балаларға психологиялық, педагогикалық және медициналық жағынан көмек беретін орындар саны артады. Ғылыми қауымдастық пен үкіметтік емес ұйымдық қоғам мүшелерінің ескертулері мен ұсыныстарын ескере отырып, ол кешенді жоспар толықтырылады, бекітіледі. Өкінішке орай бұл балалардың саны артуда. Егер осы уақытқа дейін 188 мың болса, қазір уже бір жылдың ішінде ПМПК-ға жаңа жүгінген балалардың саны 203 мыңнан артып отыр. Бұл балаларға деген жаңа көмектің маңыздылығын, бұл балаларды сапалы жаңа біліммен қамту үшін жүргізілетін жұмыстың кешенді болуын өзектендіріп отыр. Алматы мектептері білім беру барысында жасанды интеллект технологиясын қолдана бастады. Тың технология ұстаздарға көмекші құрал болса, оқушылардың білімге деген қызығушылығын арттырып отыр. Осыған орай жасанды интеллектті жаратылыстану және гуманитарлық пәндермен біріктіру тақырыбында семинар өтіп, мамандар тәжірибе алмасты. Бұл номер 105-ші гимназияның 10-шы сынып оқушылары, география пәні. Балалар жасанды интеллекттің көмегімен еліміздегі экологиялық проблемаларды шешудің жолдарын іздеді. Қазба байлықтары сарқылған карьерлердің орнына спорт кешенін салудың амалын қарастырды. Әркім әртүрлі ұсыныс жасап, соңынан заманауи технологияның көмегіне жүгінді. Сегодня наша тема была реконструкция горного карьера. Жасанды интеллекттің көмегімен қысқа уақыттың ішінде көп ақпаратты өңдеуге болады. Өзіңді толғандырған сұраққа жауап аласың. Бүгін біз карьердің орнына қандай спорт кешенін салуға болады деген мәселені талдадық. Біздің топ футбол алаңын саламыз деп шештік. ChatGPT арқылы барлық өлшемдерін шығардық. Тағы бір жасанды интеллект оның сыртқы пішінін қандай болатынын көрсетті.
Бул гимназияда жасанды интеллект көп деген пәнде қолданылады. Ұстаздар жаңа технологиялардың көмегімен өтетін сабақтар оқушының интеллектуалдық дағдыларын қалыптастырады дейді. Гимназияның тәжірибесімен семинарға жиналған өзге мұғалімдер де танысты. Олар жасанды интеллекттің мүмкіндігі мен қолдану тәсілдерін талдады. Қазіргі таңда гимназия Алматы қаласы қалалық білім берудегі жаңа технологиялардың ғылыми әдістемелік орталығы басшылығымен халықаралық бакалавриат бағдарламаларын аккредиттеудегі 5 пилоттық мектептердің бірі болып табылады. Сол себепті де бүгінгі семинар осы мектептің мұғалімдерінің іс тәжірибесін көрсетіп тарату мақсатында жасалынып отыр. Қала бойынша мұғалімдеріміз жиналды. Өте жаға қуантатын жағдай. Қазір көрдік, өте көп жас мұғалімдер келген. Мен айтып жатырмын, өзі сонда шығармашылықта ізденісте болған мұғалім келіп мына жақта өздерін үлкен әріптестерден дәріс алып жатыр. Жасанды интеллекті оқу бағдарламасына енгізіп жатқан алматылық мектептердің ұстаздары кезең-кезеңмен семинарға қатысып, біліктіліктерін арттырып тұрады. Мұғалімдердің пікірінше, жасанды интеллект оқулықтарды алмастырмағанымен, оларды толықтырып отырады. Аршын Кемелжан, Кенже Амраев, 24 кезет, Алматыдан. Су басқан спорт мектебінің тәрбиеленушісі ел чемпионы атанды. Ақтөбе облысында былтыр көктемде топан судың астында қалған дене шынықтыру сауықтыру орталығы қайта жөнделді. Осы уақыт аралығында қобдалық жас спортшы жүзуден Қазақстан біріншілігінде топ жарды. Қобда ауданының балалары жүзу спортымен шұғылданғанына 4 жылға таяған. Дене шынықтыру сауықтыру орталығы ашылғалы жаттығу залдары бір босаған емес. Тек былтыр топан су басып, хаузы жарамсыз болғандықтан 6 айға жуық Ақтөбедегі бассейндерге баруға тура келіпті. Соған қарамастан, ерекше балалар арасындағы жүзуден ел біріншілігінің бас жүлдесін қобдалық Медет Тилманов иемденген. Жарысқа қатысып жүрген балаларды қаладан шығармадық. Қалаға апарып жатқызып тумаларын енді жаттық. Мамыр айында барып Қазақстан чемпионы болып сол кезде соған дейін қалада жаттық. Қалада клуб бар специально өздерін соған апарып қаланың бассейндерінде жаттығады. Тұтқиылдан келген топан су санаулы минутта ғимаратты толықтай басып кеткен. Спорт мектебінің мамандары тек бірен-саран құжаттарды ғана шығарып үлгердік дейді. Су белуарға дейін жетіп, бірнеше күн іркіліп тұрғандықтан күрделі жөндеу жасауға тура келген. Зардап шеккені осы хауыз бассейн дейміз, ол барлығы суға кетті. Толайымен спорт залымыз 70 сантиметрде іште су көтерілді. Бассейннің толайымен түбі ауысты 400 квадрат метр. Және спорт залдың толайым покрытиесі ауыстырылды. Ағаштан жаңағы бізге стандартқа сай линолеум, спорттық линолеум жайылды. Қазір аудандық спорт мектебінде 500-ден астам бала жаттығады. Олардың 50-і суда жүзумен шұғылданып жүр. Бапкерлер болашағынан үміт күттіретін өрендер аз емес дейді. Ал жастарының ендігі мақсаты халықаралық додалардың жүлдесін жеңіп алу. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, Айбек Даутов, Ақтөбе облысы, 24 кезет. Әзірге осы жаңалық күтіңіз.